18 мамыр күні Ресей мен Украина арасындағы бидай келісімінің мерзімі аяқталады. Сол күні Қаратеңіз порты арқылы жүк келген украиналық соңғы 2 кеме шығуы тиіс. Біріккен ұлттар ұйымының гуманитарлық көмек комитетінің басшысы Мартин Гриффитс бұл келісімнің тоқтауына жол бермеу керек дейді. Себебі әлемдегі ең ірі бидай экспортерларының біріне жол жабылса, күллі әлемде аштық проблемасы ушығады. Өткен аптада ол Украина, Ресей және Түркия өкілдерімен кездесіп, мәмілеге келуге шақырған еді. Алайда Ресей тарапынан келісім болмады. Бұл мәселенің шешілуін қазір бүкіл әлем бақылап отыр. Бастаманың тоқтауына жол бермеу қажет. Мен Біріккен Ұлттар ұйымынан келісімнің жалғасуы үшін барлық талаптардың орындалуын талап етемін.